біздің Әзілхан атамыздың өмірі тақтайдай тегіс, кедергісіз болды деп айтуға болмайды. Ол махаббатты жырлаған. Сол қыздарға алғысымды қарай білдіремін деп жүріп ойланып келіп, махаббат қызық болсын деген роман жаздым. Стиль жағынан болсын, бітім жағынан болсын, форма жағынан болсын, ешкім ұқсамайтын. Ойлы шумақтар мен өзекті өлеңдердің авторы. Оның екінші әдеби образын сомдады бұл шығармада. Халық жазушысы Әзілхан Нұршайықовтың сәулелі ғұмыры Алматы арнасында.